Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Асыларына телеарнасында жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы белгілі журналист, кино сыншы Әсия Бағдаулетқызы. Әсия ханым, қош келдіңіз студиямызға. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Бәрекелді. Әсия, әңгімемізді бірден кәдімгі отқа май құйғандай бастап жіберсек. Бастайық. Сіздің жалпы мәдениет саласы туралы, кино, телевидение туралы көп жазатыныңызды жақсы білеміз. Ол әлеуметтік желіде болсын, ол мерзімді баспасөзде болсын. Жалпы осы қазіргі кезде бізде авторлық кино туралы әртүрлі пікірталастар бар. Біреу керек дейді, біреу керек емес дейді, ол әрине әркеллерде бір қиял деген сияқты, әркімнің өзінің пікірін айту құқығы бар. Бірақ киносыншы осы салаға маманданып жүрген адам ретінде қазіргі кезде бізге бір патриоттық сезімдерді арттыратын фильмдер қажет кезде, тарихи туындылар көбірек қажет кезде, осы жеке бір автордың ойына негізделген фильмдер қаншалықты керек, немесе керек емес? Егер біз халқымызға, ұлтымызға тек қана идеологиялық құрал ретінде қарасақ, онда әрине авторлық киноның қазір түсіретін біздің уақыт емес сияқты көрінуі мүмкін. Бірақ біз... Жоқ, бұл жерде мен айтқым келген авторлық киноның бәрі пайдасыз деген сөз емес. Иә. Мысалы қараңыз, киноға әртүрлі ракурстан қарауға болады. Мысалы, барлық дүние жүзінде біз спортта бір-бірімізбен жарысамыз, иә? Жүгіруден, күресуден, бокстан, тағы басқасынан. Сол сияқты кино түсіруден де жарысуға болады. Әдебиетте де біз мысалы әлі күнге шейін неге айтамыз, бізге Нобель сыйлығын алатын қазақ қашан туады? Біздің жазушылардың қайсысы Нобель сыйлығын алуға лайық деген әңгімені ара тұра көтеріп қоямыз. Мүмкін бізге, біз шынында да мақтан сүйгіш халық шығармыз. Мүмкін біз керісінше өте комплексі көп халық шығармыз. Мүмкін бізге шында да бір атақ, даңқ деген марапат дүниежүзілік әлемдік деңгейде болсын, республикалық деңгейде болсын, керек болып тұратын шығар. Бізге сондықтан біз авторлық киноға бір құрметпен қараймыз. Шында киногерлер өзін сыйлайтын киногер, ол шын мәнінде киноға өнер деп қарайтын және киномен ауыратын адам, ол міндетті түрде авторлық киноға түсіргісі келеді. Сонымен ол авторлық киноға кетеді. Ал авторлық киноның өзі дүние жүзінде, мысалы, коммерциялық кино жасап, ешкім жарыса алмайды Голливудпен. Оған енді оның кез келген блокбастерін алыңыз. Біз барлық бюджетімізді, халқымызды аш қалдырып, пенсиямызды тартып алып, сол киноға бөлсек, соның өзінде де біз Голливудпен таласа алмаймыз, тіпті бюджет жағынан. Олардың бір киносына бөліп жатқан 350 миллион долларларды біз бөле алмаймыз бір киноға. Ол мүмкін емес. Және ол деңгейде жұмыс істей алатын кәсіби мамандар да бізде жоқ. Рас па? Рас. Ал авторлық кино ол соншалықты техникалық жаңалықтарды сізден талап етпейді. Авторлық кино тек қана талантты талап етеді. Басқаша ойлау жүйесін талап етеді. Мысалы, соңғы кезде бізде түсіріліп жүрген авторлық киноларды алайық, иә, Эмир Байғазиннің бірнеше фильмі бар. Оның анау Асланның сабақтары, үйлесімдік сабақтары деген фильмі, иә, немесе Әділхан Ержановтың анау Хозяева, қожайындар деген фильмі көп мақталған, дүниежүзілік көптеген кинофестивальдерде мысалы жүлделі болып жатқан. Бұл фильмдерді көрген кез келген киногер ол кез келген елде, Европада болсын, Азияда болсын, ол бұл фильмді көреді де өзінікі деп қабылдайды. Өйткені бұл фильмдер ол тек қана қазақ туралы емес, ол белгілі бір деңгейде қазақ туралы, белгілі бір деңгейде қазақтың қоғамы туралы, қазіргі мүмкін бір әлеуметтік мәселелер, проблемалар көтеретін шығар. Бірақ ол барлық дүние жүзіне универсальный дейді ғой, әмбебап, барлығына ортақ, барлығына түсінікті. Және сондықтан да біз бұл киноларды кез келген елде көрсете аламыз және міне қазақтың жігіттері де кино түсіре алады деп көрсете аламыз. Жақсы. Сол тұрғыдан керек авторлық кино. Осы сіз айтып отырған авторлық фильмдердің біразы осы шетелдерге, фестивальдерге қатысып жүлделі орындар алып қайтып жатады. Ол Канн бола ма, Венеция бола ма, Берлин бола ма, енді әртүрлі көп қой ұсынылып жатады. Әрине ол фестиваль деген, кино байқау деген актердің де, режиссер, сценаристтің де бір кәсіби маман ретінде өсуіне, бір-бірін салыстыруына қажет дүние. Рас қой, қажет дүние. Бірақ менің айтқым келетіні, осы әлемдік деңгейді қоя тұрып, алдымен өзімізді бір қарқып алмаймыз ба деген ой.
бірақ өзіміздің, менің, сіздің, менің ауылдағы ата-әжемнің, мамамның деген сияқты сол кісілердің сұранысында, сол кісілерге қажет дүниелерді орындап алмаймыз ба алдымен? Мхм. Әрине, мен бір жеке режиссердің, болмаса актер сценаристтің жеке қызығушылығын, жеке өнерін бір бұғалып тастағым келмейді әрине. Өзің құқығы ол түсіру. Иә, түсіндім сізді. Мені де кейде осы сұрақ мазалайды. Біздің киногерлерді дайындайтын мекемелерде, мысалы, Жүргенов атындағы өнер академиясында, кино, жаңағы режиссер, кино сценарист деген сияқты мамандықтарға оқытатын ортада бізді негізінен бір ғана бағытты оқытады. Ол жаңағы 60-шы жылдардағы итальян киносы, Феллини, Антониони, кешегі Тарковский. Студент түсе салып сол киноларды көреді. Және ол бірден ана халықтың деңгейінен өсіп кетеді. Оның сұранысы, оның қызығушылығы, ол Тарковскийді, Феллинийді көрген адам екінші рет өзбек киносын көре алмайды. Оны түсіру былай тұрсын, ол қызығушылық жоқ оған. Демек, мен ойымша, бізде бағыттау, мен Феллини мен Тарковскийді көрсетпе деп айтпаймын. Бізде бірақ бағыттау, бөлінушілік басталу керек. Бізде жалпы білім жүйесінде осы әмбебаптылық деген ол барлық мамандықтарға тән. Мысалы, журналистиканың өзін бізде әмбебап оқытады. Спорт жазасың, әрі мәдениет жазасың, әрі экономика, ертеңгі күні ұлттық банкте отырасың, бірсі күні театрда отырасың, сен солай одан жақсы журналист шықпайды. Сол сияқты кинода да бізде тек қана сол кинорежиссер деген бір атпен оқытады, және болды, ол қалай бағыттайды, солай кетеді. Мен ойымша бөлу керек. Ол жаңағы жақсы авторлық киноларды түсіретін режиссерлерді оқыт. Және сонымен бірге әлеуметтік мәселелерді көтеретін, мүмкін қарапайым халыққа жақындау, драмалар түсіретін, коммерциялық жобалар түсіретін режиссерлерді бөлек оқыту керек шығар. Сол кезде адамда өзі студент қалыптаса бастаған кезінен ақ ол соған бағытталады, соған дайындалады. Ал бізде әлеуметтік мәселелерді түсіретін режиссерлер ол көбіне-көп жағдайда киноның сыртынан келеді. Еркін Рақышев жарайды, ол қалды, иә, әуесқой режиссер. Қанағат Мұстафин соңғы жылдары түсіріп жүрген режиссердің біреуі. Ол да мысалы киноны бітірген жоқ. Ол кейін келді киноға, бірақ қызығушылығы бар, киноға қызығып жүр, студент кезінен түсіріп жүріп, бірақ политехті ма сондайды бітірген. Одан басқа да кез келген осы коммерциялық жолда жүрген Баян Есентаеваның түсіріп жүрген киноларын қараңыз, ол режиссер емес, продюсер. Сол сияқты кез келген коммерциялық жобада жүрген режиссерлер, олар продюсерлер болсын, режиссерлер болсын, олар кино мамандығын оқып келген жоқ. Жақсы. Осы орайда туатын тағы бір заңды сауал. Сонда қазақ киносына дәл қазір не керек, қай салаға басымдық беру керек? Мен бір саланы керек деп, екінші саланы керек емес деп шектеп тастағым келмейді. Басымдық беру керек. Шынында да басымдық беру де керек емес. Шында да мүмкін қазіргі енді жаһандастыру деп жатамыз. Бізде рухани тұрғыда шында да ұлттық дүниелерге шөлдеп отырғанымыз рас. Сусап отырғанымыз рас. Жаһандану заманы деп өзіңіз айттыңыз ғой. Жалпы қазір тарих сахнасында қазақ қазақ болып қала ма деген сұрақ тұр. Қазақ жақсы кино түсіре ала ма деген сұрақ әзірге тұрған жоқ. Осы тұрғыдан қарастырылу керек шығар бұл мәселеде. Мүмкін, иә, мүмкін. Айтып отырғаныңыздың жаны бар. Шында да бізге мысалы кеңес кезіндегі біздің Қарсақбаевтар, иә, олар несімен мықты болды? Аймановтар, олар өте сапалы, өте деңгейлі, кез келген елде көрсетуге ұялмай көрсетуге тұратын кинолар түсірді. Кәсіби тұрғыда жоғары деңгейде кинолар түсірді, бірақ ең алдымен олар қазақ халқына қызмет ететін кинолар түсірді. Олардың кез келген менің атым Қожадан, Қыз Жібектен немесе басқа атаманның ақырынан біз қазақты көре алдық. Қазақтың менталитетін тани алдық. Сонысымен олар ерекше және сонысымен олар құнды. Біз экраннан өзімізді көргіміз келеді ме деп сонда? Біз өзімізді көргіміз келеді. Ол психологиялық тұрда 100% дәлелденген нәрсе, және біз өзімізді көре алмай отырмыз. Проблема содан туып тұр. Біз тірі адамды, тірі проблемалармен, кәдімгі біздің жанымызға тиетін мәселелермен, жанымызды ауыртатын дүниелермен келген адамдарды, ішкі жан дүниесі ауыратын адамдарды көре алмай отырмыз. Мысалы, соңғы бір жылдың көлемінде мен бір-екі фильмде ғана сондай байқадым, ол жаңағы Шлагбаум, Жасұлан Пошановтың ондағы
Еркебұлан Дайыров сомдаған жігіт күзетші. Күзетші боксер болғысы келеді, бокс секциясына қатысады, шаршайды, шалдығады, інісін алып келген қалада пәтер жалдап тұрады бір времянкада. Және екі жұмыстың арасында үлгергісі келеді, арасында секцияға барғысы келеді, бірақ шаршайды, физически шаршайды кәдімгі. Ештеңеге үлгермейді, және содан ол жұмысынан айырылады. Және осы жерде сол шлагбаумды көтеріп отырып, жаңа күзетші ғой енді отырған кезде, ары-бері өтетін байдың баласы бар, оның өзінің проблемасы бар. Және осы жерде қазіргі қалада ауылдан келген, қалаға келіп жұмыс істеп жүрген көп жастардың біздің әлеуметтік проблемасы көтеріледі. Сол жерден жастар өзін көре алады. Сол сияқты «Путь боксера», «Жол» деген фильм болды Асқар Ұзабаевтың. Ол бірнеше 3-4 жыл бұрын түсірілген, биыл көрсетілді. Онда да барахолкада тәшкі сүйреп жүретін жігіт, ол да боксер болғысы келеді, бокс секциясына қатысқысы келеді. Жаңағы сол базардың ішіндегі бір аздаған мафиялар бар ғой, әрекеттер. Солардың ортасынан кеткісі келеді, кете алмайды. Соның проблемасы. Мұнда да сол әлеуметтік мәселе. Яғни осындай фильмдер белгілі бір деңгейде көрерменнің жанды жеріне тие алады. Бірақ бұл фильмдер бізде көрсетілмейді ғой. Мәселе сонда. Бұндай фильмдер насихатталса көбірек, көрерменге жетіп жатса, онда бұл фильмдер өзінің соңынан көптеген іні қарындастарын ертіп келетін еді. Демек, жас режиссерлер, мынандай да дүние түсіруге болады екен ғой деп қызығып түсіре бастайтын еді. Біздің қазақтың тірі, қазақтың проблемасы шығатын енді экранға. Ал ол әзірге болмай жатыр. Осы режиссерларды айттық, оқсілерді жайына қоя тұрайық. Әзірге сценаристер туралы айтсақ. Жалпы адамға фильмнің өтімді болуының, жақсы көрілімді болуының, жақсы касса жинауының белгілі шаблондары жасалып қойған. Кәдімгі әр минутпен, әр секундпен жасалып қойған дайын шаблон бар. Ол жаңағы біз айтқан кәдімгі Голливуд сан ғасырлар жұмыс істей келе жеткен бір жетістігі. Біз енді жаңа ізденуші ел ретінде, жаңа ізденуші режиссер, сценарист ретінде біз жаңадан велосипед әзірге ойлап таба алмаймыз. Рас. Бірақ бізде сол шаблондармен, сол сіз айтып отырған бүкіл әлемге мәлім жүздеген кітаптар шығып қойған, кез келген Голливудтағы кішкентай баланың өзін түртіп қалсаң айтып бере алатын қарапайым қағидаларды бізде меңгеріп, соны қазір сұнып отырған сценарист бар деп айта алмаймын. Біз шаблондарды меңгерген күннің өзінде оны қатып қалған символ ретінде ғана пайдалана алып жүрміз. Біз оны, мысалы, Голливудтың кез келген соңғы бір фильмдерін алыңызшы, жақсы фильмін алыңыз. Былтыр түрген Бёрдмен мысалы. Ол, ода оқиға өрбейді, шынында да 5-ші минуттан бастап сізде интрига туады, 15-ші минуттан бастап ілгек, 25-ші минуттан бастап келесі ілгек. Оқиға өрбіп өзіне адамды ерім сияқты, еріп әкете береді. Бірақ ондағы адамдар қандай? Бас кейіпкерді алдыңыз, Майкл Китон сонда жүрген, оның ішкі тартыстары қандай? Оның жанда жүрген анау жас актер Эдвард Нортонның кейіпкерін алыңыз. Оның 3-4 минутқа ғана экранда пайда болатын тіпті келіншегін алыңыз. Олардың әрқайсысының артында биография бар. Әрқайсысының мінезі бар. Әрқайсысы бір жағынан жинақтаушы образ, екінші жағынан тірі адам. Сіз оның Майкл Китоннан кез келген өнер адамы өзін көре алады, өзінің ішіндегі проблемаларды көре алады. Мен кіммін, менің құным қанша, мен өзі бірдеңеге татимын ба, мен істеп жүргенім бір нәрсеге татима деген сияқты проблемаларды көреді. Және сонысымен де ол құнды, ол фильм, сонысымен де ол Оскарға да лайық, ол көрерменге де ұнайды, ол сыншыларға да ұнайды. Демек, осындай бір шаблондарды меңгерген күннің өзінде соны талантты жасай алатын адамдар. Жалпы дүние жүзінде талантты адамдар көп болмайды. Ол кез келген мемлекетте солай бір қабілетті адамдар орташа деңгейде болуы мүмкін, бірақ талантты адамдар санаулы болады. Енді жалпы өнер туралы сұрағым келеді сізден. Рас, өнер кәдімгі қазақ халқымен біте қайнасып келе жатқан дейміз ба, кәдімгі бірге жасасып келе жатқан, халықтың дамуымен бірге өмір сүріп келе жатқан, дамуына да ықпал ете алатын бір
құрал. Бірақ қазіргі кезде осы өнерді өзінің бір танымалдығына жету жолындағы бір баспалдақ ретінде көретін болдық. Осы қаншалықты дұрыс? Мәселе былай ғой. Қазір өзі заман сондай, арсыз болмай атақ жоқ, алдамшы болмай бақ қайда. Сол Абай айтқан заман туып тұр. Кез келген уақытта да өзі атақты болғысы келген адам, танымал болғысы келген адам кез келген уақытта болған. Адам өзі психологиясы солай мақтау естігісі келіп тұрады. Ол өзін мойындағанды қалап тұрады. Қай жерде де өзіне бір пайда іздеп тұрады. Бірақ та ол адамдар ешқашан өз тарихтан белгілі өнер жасаған емес. Өнер жасайтын адам танымалдылық туралы ойламайды. Өнер жасайтын адам мен жай ғана ішімдегі барды шығарайын деп ойлайды. Жазушы неге жазады? Ол жазбауға болмайтын кезде жазады. Ол жазбаса ол жарылып кетуі мүмкін. Актер неге образ жасайды? Өйткені ол ішінде қайнап тұр. Ішінде тартыстар жүріп жатыр. Ол азапкер болу керек актер. Өзі азаптанып жүрген ішкі ойларын, ішкі қақтығыстарын ол кейіпкер арқылы бере алса, одан ол рахаттанады. Ол сол сәтте оған ешқандай атақтың да, танымалдылықтың да керек жоқ. Режиссер де солай өзін мазалап жүрген сұрақтарды көрерменмен бөліскісі келіп кино түсірген кезде, ол ішіндегі көрермен және соны көріп, соны бағалап жатқан кезде ол бір шып-шып тер шыққандай болып рахаттанып отырады да. Ол одан артық оған рахаттың керегі жоқ. Ал сіз айтып отырған жаңа көпшілік, ол шоу-бизнесте жүрген, ол жылтырақ кинода жүрген, жылтырап бетін көрсеткісі келетін, гламурный, былайша айтқанда жастар туралы көбінесе айтып отырсыз ғой. Олар мүлдем басқа орбитада жүрген адамдар да. Өнер еместі, өнер деп те қабылдап қалуым мүмкін ғой менің. Мен оны қалай айырам, қалай білемін? Мен оны неге тойма шақырмауым керек? Мен тұтынушымын. Біздің дилемма сонда. Осыдан бізде қазір ән өнерінің де көркемдік кеңестерін бәрін алып тастағанымыз, соның екінші жағын, жаңа айдың арғы бетін біз енді ғана көріп жатырмыз. Тіпті бірнеше буын бізде талғамсыз буын өсіп келді. Біз көрерменді талғамсыздыққа тәрбиелеп алдық осы уақыттың ішінде. Енді біз кенеттен цензура қойып, кенеттен жаңағы көркемдік кеңестер орнатып, барлық жерде тек қана фонограмманың бәрін тыңдар, тек қана даусы Роза Рымбаеваның деңгейіндегі әншілер шықсын деп айтатын болсақ, онда және айтатын болсақ емес, біз тіпті оны жасай алмаймыз қазір. Біз әбден бетімен жібердік, біз оны жайып кеткен қой сияқты оның бетін қайтара алмаймыз. Енді біздің қолымыздан келетін дүние ол неғұрлым талғамы жоғары дүниелерді көбірек түсіру, көбірек ұсыну. Сонда енді көрермен қаншалықты бұқара болғанмен, бәрібір ол бұқараның да санасы бар ғой. Қазір енді интернет бар, басқа телеарналар, басқа шетелдік арналар бар. Адам жақсы мен жаманның, асыл мен жасықтың айырмасын көре алады. Біз жақсы дүние ұсыналсақ, онда ол оның жанындағы сапасызды көреді және өз ақ елеп екшеп алады. Енді өсіп келе жатқан жас буын бар ғой. Оларға қазір кім үлгі болып жатыр? Кім үлгі болып жүр? Кез келген баладан сұрасаңыз, кімді таниды қазір? Мен білмеймін. Жеке адамның да жеке санасына, талғамына байланысты ғой. Бірақ бізде қазір үлгі болуға тұратын бірнеше азаматтар бар, ия, ол мысалы Геннадий Головкин. Оның шынымен де үлгі тұтады, үлгі тұтуға лайық. Илья Ильин үлгі тұтуға лайық, Сәпиев үлгі тұтуға лайық деген сияқты. Мен спортта ондай шын мәнінде жетістікке жетіп жүрген кәсіби мамандарды көріп отырмын. Өйткені спорт деген ол бір жақсысы, спортта көз бояушылық жоқ. Мұнда да сол жаңағы бір ғана рецепт бар. Біз талантты адамдарды, талғамды дүниелерді көбірек шығарсақ, сонда бәрі орнына келеді. Жақсы. Өнерден журналистикаға ауыссақ. Рас, журналистиканы да өнер деп есептейтіндер бар. Дегенмен, сіз үшін журналистика өнер шығармашылық па, жоқ әлде кәдімгі кәсіп па? Енді журналист сіз осы. Иә, мен журналистпін және осы сұрақты бұрынырақта мен өзіме көп қоятынмын. Бұл не шығармашылық емес. Бұл сен кітап жазып жатқан жоқсың, бұл роман емес, бұл әңгіме емес, бұл жай ғана мақала. Иә, еркін ойлай алмайсыз. Иә. Бұл ғылым да емес. Сіз журналистика бұл
өнер емес те, ғылым емес те, сонда не деп өзім ойлайтынмын. Мұнда да мысалы Хемингуэй журналист те болды ғой, Достоевский журналист те болды ғой. Мәселе адамның талант деңгейінде ғана да. Ол адам шығармашылық деп қарай алса, оған өресі жетсе, ол шығармашылық сияқты қарайды және шығармашылық деңгейдегі дүниелер жасайды. Мысалы, журналистикада біз өзіміз қызығатын аға буын өкілдері бар, иә? Мысалы, менің өзімді жаңағы журналистикаға баулыған Қали Сәрсенбай, Нұртөре Жүсіп, сол сияқты бір буын аға әпкелеріміз бар. Олардың шығармашылығын мен бір шығармашылық емес деп айта алмас едім. Олар белгілі бір деңгейде оқырманға әсер ете алатын, белгілі бір деңгейде тіпті оқырманын тәрбиелей алатын адамдар. Соларға қарап ойлаймын, мүмкін журналистика шығармашылық та шығар. Ал енді журналист жаңағы өзіңіз айтып отырғандай елге ықпал ете алу үшін, қысқаша қазақша айтқан кезде табысты болу үшін қандай болу керек? Не істеу керек? Мұнда да сол. Белгілі бір салаға мамандану керек деп ойлаймын. Мен осы соңғы уақытта шетелдің осы журналистика саласындағы білім тәжірибелерін көп қарастырдым. Өйткені өзім шетелде білім алғым келгендіктен қай елде қалай оқытады. Жалпы әлемде ең мықты журналистика ол Британия мен ақшта. Бірақ екеуінің білім жүйесі екі түрлі. Ақшта, мәселен, сізді экономикалық журналистика, мәдениеттанушылық журналистика, спорт журналистикасы, іскерлік журналистика сала бойынша мамандап оқытады. Сіз кинотанушы журналист боласыз. О бастан біздегі кинотанушылар, мысалы, Бауыржан Өгербектен оқиды да, мақала жазбайды бірақ. Бірақ олардың кинотанушы деген атын дәлелдеу үшін олар бірдеңе жасау керек қой. Ал олар киноны талдауды біледі, киноның спецификасын, оның жанрларын, тарихын, оның баса алатын нүктелерін түгел біледі, бірақ олар бір нәрсені білмейді, жазуды білмейді. Сол сияқты біздің журналистер, иә, мәселен, ол жаза алады, бірақ бір нәрсені жеттігімен, толығымен жетік білмейді. Мысалы, мысалы, киноның жаңағы спецификасын толық білмейді. Проблема осыдан шығады. Ал ақшта олай емес қой. Ақшта ол Роджер Эберт, мысалы, ол кино танушы емес, ол журналист. Бірақ ол бүкіл әлемге мәлім кино танушы ретінде танылды. Мысалы, Ресейдегі Антон Долинді алайық, ол да кино танушы емес, ол филолог. Бірақ ол өмірге әйтеуір ақша табу үшін журналист болып кеткен. Журналист болып жүріп, кино туралы жаза бастаған, сөйтіп киноның тарихын зерттеген, көп кинолар көре берген, сөйтіп ол кино танушы болып кетті. Демек, адам өзін-өзі жетілдірді. Бізде де адам, егер бір нәрсеге, бір салада бір жетістікке жетем десе, ол өзін-өзі жетілдіре алады, басқа амал жоқ. Ол сен жақсы журналист боламын десең, сен жақсы экономист журналист боламын десең, сен өзің тек қана экономика тақырыбында 100 кітап оқып шығу керексің. Және сол тақырыптың бүкіл терминдерін, теориясын өте жақсы экономистен кем білмеу керексің, иә? Сен өте жақсы білу керексің. Сол сияқты Британияның журналистикасы ол сәл өзгешелеу, онда мамандық сала бойынша маманданбайды, онда позиция бойынша маманданады. Сен редакторсың, сен тек қана редактор боласың. Сен сценаристсің, сен тек қана сценарист боласың. Сондай жүйеге маманданған кезде сценарист, теле кино сценаристі деген ол өте спецификалық мамандық қой. Ал бізде қазір көріп жүрміз, иә, телеарналарда сценарийлерді кез келген журналист бітіріп келетін жаза салады. Сондықтан да біздің мүмкін бағдарламалардың сапасы соншалықты жоғары болмайды. Демек, бізде мамандануды үйрету керек барлық жерде. Талғамсыздық туралы айтып қалдық қой. Жастарға не көріп, не оқу керек? Нақты-нақты ұсынатындарыңыз бар ма? Не көріп, не оқу дегенде, адам алдымен талғамын көтергісі келсе, ең алдымен классиканы оқу керек қой. Классикалық киноны көру керек. Классика деген ол жай ғана сөз емес, ол шынында да ғасырлар бойы, мүмкін жылдар бойы екшеліп, еленіп, ең үздігі сарапталып қалған дүниелер. Мысалы, біздің Әуезов,
біздің Абай, біздің Мағжан деген сияқты, біздің Бейімбет, олар ешқашан ескірмейді. Оларды оқыған адамның санасы да, талғамы да басқа болады. Сол сияқты орыс классикасы, Достоевский болсын, Толстой, Гоголь, Чехов, мысалы, орыс әдебиетінен мен осы жазушыларды атар едім, міндетті түрде оқу керек. Ол кез келген әлемдегі азаматтың парыз деп ойлаймын, әлемдік классиканы білу. Шетелдік классикадан да авторлар бар. Хемингуэй болсын, Гюго болсын, Борхес болсын жаңағы айтқан, Акутагава болсын. Классикалық әдебиеттің кез келген өкілін білу керек, оқу керек деп ойлаймын, талғам қалыптастыру үшін. Ал кинода да солай. Біздің талғамсыз болып кеткенімізде мүмкін сол Тарковскийді, сол Феллинийді, Антониониді түсіне алмайтындығымыздан шығар. Бізді соларды түсіне алмайтын деңгейге түсіріп жіберген шығар. Спилбергтің өзінде, мысалы, сіз міндетті түрде көретін кинолар бар. Әрине. Yeah. Квентин Тарантинода ол кинолар бар, ағайынды Коэндерде, қазіргі режиссерлерден, Мартин Скорсезеде, голливудтық деңгейде де Дэвид Финчер болсын, Ридли Скотт. Жылда өзі Алехандро Иньярриту сол қатарға қазір қосылып жатыр, голливудтық режиссер болып жатыр. Сол сияқты қазіргі таңда көзімізді ашып қарасақ, мысалы, Европада өте мықты режиссерлер көп. Ағайынды Дардендер деген бар бельгиялықтар. Көру керек міндетті түрде фильмдерін. Неден қорқасыз, Асылхан? Мен көп нәрседен қорқам. Жеке адам ретінде мен отбасымыздың тұтастығы бұзылуынан қорқам. Ол жаңағы ата-анам аман болса екен деп содан қорқам. Ал азамат ретінде мен елде осы талғамсыздық, осы бетімен кеткендік, сол бетімен кете береді ма деп содан қорқам. Неге қарап қуанасыз? Мені қуантатын бір нәрсе бар. Ол кейінгі өсіп келе жатқан жастардың арасында бір ұшқындар бар. Мысалы, Асхат Мырзабаев деген бір жігіт шықты, иә, былтыр Google-да жұмыс істеген, анау Twitter-де жұмыс істеген, иә. Сол жігіт Британ бір банкінде жұмыс істеп, 2 миллион доллар тауып, және соны бірден рак аурумен ауыратындардың орталығына бөлді, иә. Шындығында рак аурумен ауыратындар емес, рак ауруын зерттейтін орталыққа бөлді. Неге деп сұрағанда ол айтты: "Енді мен 2 миллион таптым. Демек, болашақта мен одан да көп таба аламын." Демек, осындай маған жеймін, жұтамын, қарнымды тойдырамын, асқазанымды тойдырамын деген адамдар емес. Бізде шын мәнінде тек кәсіби тұрғыда өсуді білетін, өсудің жолдарын білетін және өзіне сенетін бір буын қалыптасып келе жатқан сияқты. Сол сияқты Дамир Мектепбаева деген бір жас ғалым бар, иә, ол да мысалы Силиконовая долина сол жақта жұмыс істеп келді, өзінше бір жаңалықтары бар деген сияқты. Ондай сондай жас қыз жігіттерді көргенде әлемдік деңгейге шыға алатын және өзіне сенетін олар өзінен кейінгі жастарды өзгерте алады. Олардың ойлау жүйесін өзгерте алады. Қандай арманыңыз бар? Еліміз шынында да дамыса екен, бірақ дамыған күннің өзінде жапондар сияқты ұлттық құндылықтарын сақтап, ұлттық бет-бейнесін сақтап, бүкіл әлемге жаңағы Орта Азиядағы бір ел, немесе баяғыда Кеңес одағының құрамында болған бір ел ретінде емес, қазақ деген өзінің атымен, өзінің бет-бейнесімен таныла алса екен деген арман. Рахмет, Әсия ханым. Осылай ашылып әңгіме айтқаныңызға, уақыт бөліп Асыл-арнаның студиясына келгеніңізге алғыс айтамыз. Ісіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт осымен тәмам. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі қонағы болған белгілі журналист, кино сыншы, өнертанушы Әсия Бағдәулетқызы. Ал біздің бағдарламамыздың жазбаша нұсқасын Республикалық Жас Қазақ газетінің алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.